Айбек Асқарбекұлы. Қазақ даласында дін дауы болмаған. Қорымызда белгілі теологтар өткен жылы Ерсіне бірі Ерғали Алпысбаев сынды жұмыс қызметкерлер жұмыс жасаған. Қазіргінде Қанат Жұмағұл облыстың бас имамы Батыржан Қазбердіұлы пейзи доктор республикадағы жалғыз имам. Сол кісі арқылы біз көптеген жетістіктерге қазір жетіп жатырмыз, Құдайға шүкір. Біз осы жылы кинолар, жаңағы деректі фильмдер, арнайы роликтер, яғни заманауи тәсілдерді пайдалана отырып жұмыс жасап жатырмыз. Әлеуметтік желілер арқылы біздің облысымызда maturidi.kz, hanafi.kz атты сайттар ашылып, осылар қазір жұмыс жасап тұр. Яғни заманауи тәсілдерді бұқаралық ақпарат құралдарымен бірігіп жұмыс жасау, олардың баршасы қазіргі күні, яғни заманның түлкі болса тазы болып шал дейді. Біз осылардың барлығын пайдалануға тырысып жатырмыз. Енді көбіне бұл дәстүрлі емес діни бағыттың ерушілері, деструктивті діни бағыттың жетегінде кетушілер, бұлар осы мектеп қабырғасынан кейін ауылдардан қалаға келеді, болмаса қаланың өзінде жүріп те сол бағытқа мектеп жасынан кейінгілер және де 30 жасқа дейінгілер көбісі осы адасып жүргендердің көбісі осы, яғни 17-18 жас пен 30-35 жастың ортасындағылар. Бұлар неліктен? Бұлар жалындаған жастар, яғни көп нәрсенің ақ пен қараны ажырата бермейді. Басты себеп діни сауатсыздық. Діни сауатсыздық жайлаған жерде, яғни ұлттық құндылықтарын дұрыс білмеген, тарихын дұрыс білмеген жағдайда радикализмнің күшеюі, радикализмнің қауіптене түсуі одан сайын бұл белгілі жағдай. Қараңыз, біздің еліміздегі өмір сүрген бабаларымыз, соны біз 12 ғасырдан бері мұсылман еліміз, мұсылман мемлекетпіз, мұсылман қоғамымыз. Осы кезде біздің жерімізде жер дауы, жесір дауы, неше түрлі даулар болып жатыр, бірақ діни дау ешқашан болған емес. Бұл ненің белгісі? Бұл біздің бабаларымыздың діни сауаттылығының белгісі. Ақ пен қараны ажырата білгендігі және де сен арамсың, сен харамсың, сен кәпірсің, сен басқасың деп бір-біріне айтпауының себебі. Ал енді қазір ортада белгілі бір уақыт діни сауатсыздық жайлады, осының кесірінен діни қақтығыстар орын алып жатыр, діни дүрдараздық, діни бір-біріне келіспеушілік орын алып жатыр. Бұлар қашан орын алмайды, бұлар қашан дұрыс реттеледі, бұлар діни сауаттылық дұрыс жолға қойылған жағдайда. Біздің кешегі бес арысымыз, үш бәйтерегімізді алыңыз, біздің қазақтың маңдайында өткен марғасқа жұлдыздардың кез келгенін алыңыз, бұлардың баршасы медреселерден тәлім алған, діни сауатты болған, сонымен қатар еуропаша білім алған, ұлтқа қызмет еткен, жерге қызмет еткен. Мәмбет Қойгелдиевтің тарих беттерінен біз қарап отыратын болсақ, жазбаларынан мынаны кездестіреміз. 1900 жылдардың басында жерімізде болған, біздің елімізде болған ұлт азаттық көтерілістердің 90%-на жуығының басы қасында діни сауатты адамдардың жүргенін көреміз. Діни сауатты адамдар, молдалар, ишандар, яғни қазіргі тілмен айтсақ теологтар жүрген. Ұлт азаттық көтерілісі не үшін болды? Біздің жер бетінде ел болып қалуымызды, дінімізді, тілімізді, ділімізді қорғау үшін болды. Қазіргі өзін діни сауаттымын деп жүрген, деструктивті емес діни бағыттың жетегінде жүргендер, деструктивті діни бағыттың жетегінде жүргендер өздерін діни сауаттымын деп есептейді, бірақ бұлар елді, отанды қорғамақ түгіл, отанды сатып, опасыздық жасап, Сирияға сандалып, Ауғанстанға алып келіп жатыр. Екеуінің ортасында жер мен көктей айырмашылық бар. Жаңағы діни сауат, бір ғасыр бұрынғы діни сауатты адам жасағаны жер бетінде ел болып қалуды, дінді, тілді, елді қорғау үшін жанын салған болса, бұлар отанды, елді, жерді, дінді, тілді сатып, Ауғанстанға алып, Сирияға сандалып жатыр. Екеуінің ортасындағы айырмашылықтарыңыз. Бұл жерде ол да діннің атына, яғни дінді білгендігінен, бұл да дінді білген. Бірақ бұл дұрыс дінді өзінің миына сіңіре алмағандығынан, дұрыс дінмен өмір сүре алмағандығынан, шариғат шарттарын өмірінің өзегіне айналдыра алмағандығының кесірінен осындай сауатсыздыққа барып отыр, жаза басып отыр. Ал дұрыс діни сауатты адам бұл жаза баспайтындығы айдан анық белгілі.